Құлдықтан босаған қазақстандықтар алтын үш бұрыш деп аталатын аумақта еңбек құлдығында болған отандастарымыз елге оралды. Бұл туралы сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров мәлімдеді. Оның айтуынша осыдан бірнеше күн бұрын аталған екі азаматтың туыстары министрлікке олардың Мьянмада тұтқыннан қашып шыққанын хабарлаған. Артынша Таиландтағы елшіміз арқылы қос жігіт елге жеткізіліп, аман есен отбасымен қауышты. Біздің консул дереу автокөлікпен Таиландтың шекарасына барып, Мьянмадан кішігірім қаланың шетінен оларды алып кетті. Оларға біз қауіпсіз жерде тығылып отыруын сұрадық. Бангкокқа жеткізіліп, олардың құжаттарын бәрі рәсімделіп, Катар арқылы билет алынып, Алматыға ұшып келді.